MacBook'ты 4 ай қолданғаннан кейінгі пікірімді білгің келсе, видеоны соңына дейін қара. Сәлем, менің атым Ақнұр. Осыдан 4 ай бұрын өзімнің жеке ноутбугымды алдым. MacBook менің ең бірінші ноутбугым. MacBook'ты алған кездегі видеоға сілтеме қалдырамын. Осы видеодан соң міндетті түрде қара. Мендегі ноутбук моделі MacBook Air Core i5. Осыдан 4 ай бұрын 540 мың теңге тұрған болатын. Және де ең алғашқы MacBook, ең алғашқы ноутбук үшін бұл өте жақсы деп ойлаймын. Алдымен мына сұраққа жауап бергім келеді. Windows'тан macOS'ке ауысу қиын емес пе? Жоқ, мүлде қиын емес. Менің ойымша, Mac'тан Windows'қа ауысу қиын болады. Себебін қазір айтып беремін. Мендегі MacBook түсі серый, Space Gray, дизайны туралы айтпасам да болады, бұл көрініп тұр. Салмағы салыстырмалы түрде өте жеңіл. Универге барған кезде, кітапханаға барған кезде MacBook әрдайым менімен бірге. Сумкаңда бар ма, жоқ па кейде сезбей қаласың. Оған қоса мен MacBook'ты ешқашан сумкаға өзін сала салмаймын. Алдымен чехолға саламын, одан кейін сөмкеге саламын. 4 айдан бері осыдан бол керек, ешқай жері ысырылмаған. MacBook'тың экраны басқалармен салыстырғанда мүлде өзгеше. Басқа ноутбуктерге отырған кезде көгілдір болады және де пикселдері көрініп тұрады. Ал MacBook'тікі телефондікіндей өте сапалы жасалынған. Заряды 1-2 сағатта толады. Толық батарея менің 3-4 сағат үзбей қолдануыма жетеді. Мен көбінесе 20%-дан төмен түсірмеуге тырысамын. Зарядтайтын мүмкіндік болмаған кезде 20% 1 сағатқа жеткен. MacBook'ты 2 аптада бір өшіремін. Білуімше күнде әр қолданған сайын өшіріп қосып тұру оның жылдамдығын азайтады. Мен компьютермен, телефонмен жұмыс жасаған кезде күткенді ұнатпаймын. MacBook мені күттіріп қоймайды, барлығы тез жүреді. Соңғы кезде Safari, яғни браузермен қиындықтар болып жүр. Кідіріп қалатын кездер болады, бірақ оның немен байланысты екенін білмедім. Алғашқыда менде Android болды. MacBook алғаннан кейін барлық видеоларды MacBookпен монтаждайтын болдым. Және сол кезде видеоларды жіберу үшін осындай переходник алған болатынмын. Бұл 20 мың теңге тұрды. Қазір оны тек қана қағаз шығару үшін принтерге қосамын және де бұны өте сирек пайдаланамын. iPhoneға көшкеннен кейін барлық монтажда iPhoneға көшті. Телефонмен әлдеқайда тез монтаждаймын. Маған осы 2 порт жеткілікті MacBook'тағы және де қарапайым наушник тағатын осындай тағы бір порты бар. Памятті ешқашан тексеріп қарамаппын, әрқашан керек емес файлдарды өшіріп отырамын. Бұл жағынан әлі қиындықтар болмады. Клавиатурасы өте жеңіл, бастапқыда тілді қалай өзгертеді, қалай скриншот жасайды деп шатасқан кезде болды. Және де MacBook'та сандар тек осылай жоғары жағында тұрады. Қазақ тілінде сандар жоқ, оның орнына қазақ тілінің әріптері бар ғой. Сандарды жазу үшін әрқашан ағылшын тіліне алмастырып отыру керек. Бастапқыда бұл мен үшін ыңғайсыз болды, бірақтан қазір болғанда үйреніп кеттім. Қолдарым автоматты түрде басылып кете береді. MacBook'қа мышканың мүлде қажет жоқ. 2 саусақ қолданылатын, 3 саусақ қолданылатын, мышкада жоқ функцияларды жасай алатын осындай трекпад бар. Барлығы ыңғайлылық үшін жасалынған. Бұрын көп қиналатын нәрсем ол пароль ұмытып қалу болды. MacBook барлық парольдарды мен үшін сақтап отырады. Мен тек қана Touch ID-ға саусағымның ізін басамын, ол барлық парольдарды мен үшін жазып береді. MacBook пен iPhone'ның арасында керемет байланыс бар. Егер iPhone'нан бір нәрсені өзгертсем, ол MacBook'қа шығып тұрады. Және iPhone'нан MacBook'қа, MacBook'тан iPhone'ға Bluetooth'дан да тез жүретін AirDrop деп аталатын функциясы бар. Мен оның жылдамдығын көргенде ең біріншіден таң қалған болатынмын. MacBook Air'дің камерасы өте сапалы емес. Салыстырмалы түрде Windows'қа қарағанда сапалы әрине, бірақтан Pro'ның камерасы бұдан да өте жақсы. Диктофонға аудио жазу өте сапалы шығады. Оған қоса музыка тыңдау, кино қарағанда шығатын дауыстар, енді сөзбен айтып жеткізе алмаймын, өздерің тыңдап көріңдер. That create more time tomorrow. The significance calculation changes everything.
Не үшін екенін білмеймін, MacBook'тағы приложениялар ақылы деп ойлайды және де менен дәл осылай бірнеше рет сұраған. Маған қажетті документ, PowerPoint, WhatsApp, Telegram, Mail.ru, универге қажетті код жазатын барлық бірнеше приложениялар бар. Олардың барлығы да тегін. Видео жасайтын Венде тегін және де ол тек қана MacBook'та бар. Тек MacBook'та бар, бірақ Windows'та жоқ. Тек Windows'та бар, бірақ MacBook'та жоқ. Көп приложениялар бар және де көптеген ескі приложениялар MacBook'та жұмыс жасамайды. Windows'та бар сияқты маркет бізде Apple'да да бар, яғни Apple Store деп аталады. Ол жерде тегін приложениялар да бар, ақылы приложениялар да бар. Енді ең қызығы, сіздермен бөлісім келіп тұрғаны MacBook'тың фоны, түсі, байқадыңдар ма? WhatsApp, Spotify, Teams, Sublime сияқты приложениялар түсі өзгертілген. Барлығы көп. Сенде де MacBook болса, дәл осылай өзгерткің келсе, Finder'дегі приложенияларға кіріп, өзгерткің келетін приложениені таңда. Мысалы, WhatsApp, Info дегенді басқанда осылай ашылады. Мына суретті өзгертуге болады. Оны көшіріп ал. Review, яғни просмотрда жаңа терезе ашып, маркерді басып, түсін өзгертуге болады. Осы суретті қайтып көшіріп ал да жаңағы жерге қайтып қой. Дайын. Немесе өзің қалаған фотоны көшіріп ал, осы жерге қойсаң болады. Барлық құпиясы осы. Сендерге видео ұнады деген ойдамын және де плюс бір бонус сендерге керемет лайфхак айттым. Осыны сендер қолданып көр. MacBook туралы сұрақтарыңды қойсаңдар болады, мен барлығына жауап беруге дайынмын. Келесі видеода кездескенше сау бол.